Біздің түбінен алуымыз керек бұл проблемалар. Егер де бүгін біз бір проблеманы шешетін болсақ, мысалы айтатын болсақ, сен бір жерің ауыратын болса, температураң көтересе, температураң дәрісі қанша ішсең де, ол по-любому аурудың түбін таппасаң, ол по-любому нете береді. Сол секілді бізде қазіргі шығып жатқан проблемалар түбі қай жақта, өздеріңіз бәріңіз білесіздер, ол билікте, билік пен халықтың арасындағы қатынастың жоқтығында. Билік өзі бір мемлекет, халықтың өзі бір мемлекет болып қалды. Ағайындар, олар патша емес. Неге патша дейсіңдер? Олар патша емес. Олар халықтың менеджері. Осында халықтың қызметшілері. Сіздер неге оны патша деп билік деп құлса, алдарына сыйнасыңдар. Егер де сөйтіп сыйлайтын болсаңдар, алдарында құдай қойыңдар оларды. Олар бізге құдай емес. Олар біздің жұмысшыларымыз. Неге түсінбейсіңдер соларды? Олар жұмыс етуіміз керек. Егер істемей ма, халыққа көмек бермей ма? Кетсін! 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 Қалдар, қазір қарап отырған кезде арыстың мәселесін айтады. Арыстағы ағайындар, біз сіздермен біргеміз. Сіздермен бірге мәңгілік боламыз. Халық, қазақ халқы, сіздерге мен көмектестім, және де бүкіл Қазақстан көмектесті. Біз оған міндетсінбейміз. Біз міндетсінбейміз. Бәрі халық көмектесіп жатыр ғой. Тынышталыңдар. Тынышталмаңдар. Билік көмектесу керек, халық емес. Міндетті. Міндетті ол. Сендер тынышсаттыңдар. Ағайындар. Осы күнге дейін сендер тынышсаттыңдар ғой. Айтыңдаршы. Шымкенттік бауырлар бәрін тынышсаттыңдар. Айтыңдаршы. Тынышсатқан кезде сендерге кеп айтты емес па? Бомба жарды емес па тынышсатқан кезде? Бұққан сайын, сыққан сайын олар ары жаққа кетере береді сендерді. Төбелерге бомба жарды. Жатыңдар тағы. Жатыңдар. Сендер үстіне тағы бомба жарады. Содан зарейлеп сылайсыңдар. Зарейлеп сылаудың қажеті жоқ. Түбінен құрту керек бұны. Түбінен құрту керек. Мәселе сендердің айда айтып отқан бұты нан жетпей қалды, анау бітпей қалды, оның бітпей қалды. Өмір бақи бітпейді. Егер де сен түбінен жұлмасаң, өмір бақи олар бітпейді. Ол мәселенің бетін сипап қойғаннан мәселе шешілмейді. Түбінен құрту керек. Болды. Біздің шешіміміз сол. Алтысы күні қаралы күн жариялану керек. Қаралы күн жарияландыңдар ма? Жарияландыңдар ма? Алтысы күні қаралы күн жарияламасаңдар, біз алтысы күні әнші сымақтар, страустар елдің басына күн туған кезде құмға басын тығып көттерін көрсетесіңдер шынын айтқан кезде. Страустар, ақын сымақтар, Тоқаевтың қолына алтын алып жүрген, медаль алып жүрген журналистер. Қайдасыңдар, халықты қолдамайсыңдар ма? Ақын сымақтар, Қалмақан Сарин, тағы да басқа ақындарың, халық болсаң, ақын болсаң халқыңа жақын бол дейді. Ақынсыңдар ма? Или биліктің ақынысыңдар ма? Шығыңдар да кетіңдер биліктерің ақыны. Сарай ақыны, сарай. Билік кетсін. Билікті кетсін. Ұзын уақыт келді. Билік кетсін. Біз қазақтың келешек жастарымыз, барлықтарыңыз батырсыздар. Бүгінгі күннің барлықтары батыр. Ағайын, 20-30 адамға біздің қазақ ата бабамыз 20-30 адамға бұл жерді тастап кеткен жоқ. Бәрімізге тастап кетті бұл. Ертең күні имамдарға айтқым келетін, сабыр, сабыр дейсіңдер. Әділетсіздік тұр. Айтыңдаршы имамдар. Мен сендерге айтайын, Абу Ханифа, имам Ағзам Абу Ханифа қалай қайтыс болды, патшаға қарсы шықпаңдар дейсіңдер. Жарайды, шықпаймыз. Егер де ол біздің әділ сайлауымыздан өтсе, біз шықпаймыз. Әрине. Әділ сайлауымыз өтсе, біз қаласақ, біз шықпаймыз. Әділетсіз болғандықтан сайлаудың темасы жабылды. Арыстың темасы басталды. Арыстың темасы жабылады, одан тағы бір проблемасы болды. Шешілмеген. Атырау. Атыраудың темасы басталды. Каждый день проблемы. Ол бітпейді. Тағы да бірдеңе басталды. Оның шешімін ешкім таппайды бұл күні. Оның бәрі шешімі осы билікте. Өздерінің кінәлі. Олардың салғырттығынан кеше жарылыс болды. Өздерінің салғырттығынан, ешқандай заңсыздықтарынан Атыраудағы теңіздегі оқиға болып жатыр. Бәрі сендердің кінәлерің. Халықтың бұл жерде еш кінәсі жоқ. Көтеріліп жатқан халықтың кінәсі жоқ. Имамдарға жаңа сөзін бітірейін. Патшаға қарсы шықпаңдар дейсің. Олар біздің патшамыз емес, ол біздің жұмыскерлеріміз. Қызметкерлеріміз. Біз соларға үшін біз айлығымыздан және жұмыс істеп жатқан бизнесімізден ақша бөлеміз, солардың сол қызмет ету үшін. Бәріміз сөйтіп бөліп жатырмыз ғой, бәріміз бөліп жатырмыз.
Олар біздің қызметкерлеріміз, олар біздің патшамыз емес. Және де, олар қайтан патшаға қарсы шықпаңдар. Е, айналайын, айналайындар, әділетсіздік тұрған кезде, бәріміз қарсы шығамыз. Имам Ағзамның өзі, бір өзі, зынданда қайтыс болды патшаға қарсы шығып. Бұхаридің өзі, зынданда қайтыс болды. Соған патшалықтың әділетсіздігімен күресті олар. Әділетсіздікпен күрескен, біз әділеттікті қалаймыз. Біз жаңаға айтып отқандар, ей, сендерді біз әділетті болса бәрі, бәрі әділетті болса, біз ештеңке қаламаймыз ғой, ағайын, айтыңдаршы. Әділетті болса, ей, қазіргі сендер кредит жауап беріп отыр ғой, ей, кредит жабам деді ғой. Ей, өтірікке ілінбеңдерші, айналайын. Өтірікке ілінбеңдерші, бұл да 21 мың теңгенің әңгімесі. Әрине. 21 мың теңгенің әңгімесі. 21 мың теңге, бай, кедей демей, бәріне қамтамасыз ету керек. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев айтқан. Ей, біздің азаматтарға туылған кезде, бұрын да айтқан, президент болып отқан кезде, 20 мың доллар емес. Сауд Арабиясына 20 мың доллар беретін болса, біз одан 20 есе көп береміз. Бізде оларда 92 элемент бар біздің жерімізде деген. Ей, айналайын, 400 мың доллар сұрап отқан жоқпыз. Аналарымызға, көп бала аналарымызға 21 мың теңге 100 долларға жетпейді. Беріңдер, өтініш. Ей, ананың қазіргі біздің жастар, біздің болашағымыз. Егер қазіргі жастар ана махаббатымен және де ана алақанын сезінбесе, біз олардан болашақ күтпейік, біз олардан алмашақ күтейік. Аналарым таңертең кешкен жұмыс істесе, ол бала қандай тәрбие алады? Қандай тәрбие алады? Ешқандай тәрбие алмайды. Сондықтан да, ағайындар, көп баланы алып, бірінші біздің байлығымыз адам ғой, халқымыз ғой. Халқымызды сыйлайық, халқымызды құрметтейік, халқымыздың, егер мына қылмыстың бәрі, ұрлық, жаңағы не қылмыстың бәрі, ол жоқшылықтан болып отыр. Жоқшылықтан болып отыр. Сондықтан сіздер, ағайындар, биліктегілер, бұл жоқшылықтың бәрін көзін жоя алмайсыздар. Сіздер өзі некомпетентті, сіздер жұмыстарыңызды істей алмайсыздар. Оның дәлелдеріңізді арыста да барлық кезде дәлелдеп отырсыздар. Бітті өзі. Біз қайтадан шығамыз. 6 күнде тағы да бір ән айтылып, не болмаса, осы Астанада ән айтылып, би билейтін болса, бір салют ұшатын болса аспанға. Бір салют ұшатын болса, біз көтерілеміз. Ал не істейсіңдер? Істейтін нәрсеңді істей алыңдар. Дұрыс, дұрыс. Жалғастырып кетейін, бауырым айтқан. Мына 6 күні қала күні болмасын, той болмасын. Оған жаңағы айтқанда, егер де жаңағыдай бір ән айтылып, бір жерде би биленіп отырса, бағдарламасын қойды ғой. Қалыпты, мен ойлаймын, шақырып отқан жоқпын, бірақ бәрін шақырып отырсам. Өйткені мына біздің ақордан алмай, біз Шымкентті барып, акиматты, Нұротанды басып алдық, ештеңе істемейміз. Біз мына осы жерде ақорданы басып алсақ, бүкіл халық болып, сол кезде ғана бұл мемлекет қолға келеді. Онсыз бұл келмейді. Біз мына митинг, мынандай концерттер өте береді. Бұл концерттен ештеңе келмейді. Бұндай концертті береді. Сіз алдау үшін. Сіз жердің митингіне шығыңдар, айтыңдар деп. Бірақ айтқанымыз, біз сөзбен істей алмаймыз. Біз қолмен барып сол жерге. Міне, бүкіл Қазақстанда 17 миллион келіп жиналып сол жерге. Қазақтың батырлары, мына ел қолға келсін десе, мына шал кет деген әңгіме бос сөз. Шалдар кет деп қанша айтылады? Оны тек шалдарды біз қоршап алып шығарып жібереміз. Болмаса қолға шығармаймыз. Сол жерде алып, сол жерде жазалаймыз. Міне Қырғыздан келміз бе? Міне Қырғыз десе біз жүр, мына Қырғыздардың өзімізше мақтамыз. Базарда отырып, жаман қырғыз емес. Ол Қырғыз мемлекетін көтерді. Қырғызда бар. Бізде жаңа өзімізше жүреміз. Мына жаман қырғыз емес. Ол Қырғыз нағыз қырғыз. Біз Қырғыздай боламыз. Сол үшін мына Армения қандай қылды? Міне халық тек кетерді, өздері көтерді. Біз сондай болса қана көтеремін. Мына митингке рұқсат бердігінде мәз болмайық. Біз кетіреміз тек. 6 күні керек болса, бүкіл Қазақстан жиналайық. Керек болса, мына ақордан алмай, біз Қазақстанды аламаймыз. Менің ойым сол. Жер сатқандар, сатқындар. Сатқындар түседі бастай. Жер сатқандар, сатқындар. Біз Алматыны басып алсақ та, мына ақордан баспасаң, ол басып аламайсың. Бұлар отыра береді, армия жібереді. Жен жағынан. А мына жерде келеді, мен мына жерде. Сол жерде бүкіл Қазақстан, оған жұмылуымыз керек. Бүкіл бір Астана емес, бүкіл қазақ елі жинауымыз керек. 17 миллион міне ақордан алмай, мына қазақ елін Нұрсұлтанды Тоқаевты қанша айт ала алмаймыз, ол қағаз жаза ала алмаймыз. Сол кезде аламыз, сол кезде шалдар кет емес, шалдарды өзіміз кетіреміз қолымызбен. Онсыз болмайды. Ол ақиқат та шындық ол. Шындықтан құтыла алмайсың, солай болады. Ол жаңағы жылы сөйлеп, біреуге жақсы айтқан болмайды ол. Айт анау 21 бірдеңе бәрі өтірік әңгіме. Сонысы одан кейін мәселе міне халықтың қолында. Болас. Мен айтасым осы. Офшордағы ақшалар қайтарылсын. Мына қазір осы митингке бәрімізге рұқсат берді. Митинг жасаңдар, осы көрейік бәрімізді. Енді осы митингтің итогы болу керек. Бәрімізде осы не
Позволили воровать и воровали. Сами мы виноваты. Что я могу еще сказать? Пожалуйста. Мальча. Я имею в виду Алмай. Нет, конечно. Казар без всего там был. Я Орша немножко отселил. Сейчас пришло время не карманных депутатов. Сейчас пришло время не таких чиновников, которые в теплых кабинетах решают нас все эти проблемы. Сейчас время пришло народных трибунов. Если вы, народ, не проснетесь, если вы сами не будете просить, что вам необходимо, никто за вас не сделает, никто за вас не скажет. Они свое делают. Если вы будете так сидеть и молчать, оно так и будет продолжаться. И поэтому я призываю каждого из вас, каждый из вас должен стать политиком. Каждый из вас должен стать президентом. Все, 10 минут прошло наши. Спасибо, мы еще заявим о себе.